Елімізде тұңғыш рет ашық суда жүзуден Ocean Man Қазақстан жарысы өтті. Халықаралық додаға әлемнің 12 елінен 1200-ден астам спортшы қатысты. 2015 жылы бастау алған аталмыш сайысты бұл жолы Қонаев қаласы өз жерінде өткізу құқығын иемденіп, жоғары деңгейде ұйымдастырды. Іс-шараға Алматы әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Әріптесім Мерей Қанапьянов жалғастырсын. Жарыстың екінші күні қатысушылар 5 және 10 шақырымдық бәсекеде сынға түсті. Оған тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінен бөлек Италия, Швейцария, Түркия елдерінен спортшылар қатысып сайыста бақ сынады. Ocean Man Қазақстан жобасының ерекшелігі мұнда жас айырмашылығына байланысты еш шектеу жоқ. Бастысы түрлі дайындықтан өтіп, спортқа деген құлшынысы жоғары болса жеткілікті. Шыны керек, қуанышымыз қойнымызға сыймай отыр. Жылдан бері күткен үлкен жобамыз. Бұл жоба енді мен ойлаймын, осы жүзіп атқан кісілердің көңілінен де қалмайды деп. Қаншама халық жүр осы жерде. Кеше екі дистанция бойынша өткіздік. 800 метр балалардың ортасында, 1500 спринт қысқа дистанцияда өткіздік. Қазір 10 шақырымдық бәсекеге қатысып жатқан спортшылар мәре сығына біртіндеп жақындап келеді. Яғни санаулы минуттардан соң жеңімпаздың есімі белгілі болады. Кім екенін бірге білейік. Жарыс қорытындысы бойынша 225 қатысушының арасында небәрі 16 жастағы талдықорғандық Ислам Кәрімов жеңімпаз атанды. Ол 10 шақырымдық қашықтықта үздік атану үшін 6 ай дайындалғанын айтады. Бастысы мақсаты орындалып, еңбегі ақталды. Занимаюсь плаванием уже 7 лет. Жүзумен 7 жылдан бері айналысам. Кәсіби тұрғыда 5 жыл болды. Бастысы алдыма қойған мақсатыма жеттім. Жарыс жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Мені қолдағандарға алғысым шексіз. Ұйымдастырушылар жүзу жарысына қатысуға ниет танытқандар көп болған айтады. Бұл көрсеткіш елімізде бұқаралық спорттың дамуына өз септігін тигізеді дейді. Келген жанкүйерлерде сайысқа қатысқан достары мен туыстарына соңына дейін қолдау білдірді. У меня было два ученика. Жарысқа мен дайындап әкелген екі шәкіртім қатысып жатыр. Олар 2 жыл дайындалды. Екеуі де мәреге келмеді, бірақ соңына дейін күтемін. Да, у нас участник здесь. Қатысушылар арасында менің жақын досым бар. Ол бірінші орын түгілі ондыққа да кіре алмады. Десе де бастысы қатысу ғой. Ұйымдастырушылар көптің көңілінен шыққан жарысты келесі жылы Бурабайда, әрі қарай Каспий жағасында өткізуді жоспарлап отыр. Мерей Қанапьянов, Сағындық Нарықов, Алматы арнасы.